Дене температурасының 40-ка дейін жетуі әлсіздік пен құрғақ жөтел бұлт тұмаудың алғашқы белгілері. Аталғандардың бірі кездескен жағдайда бірден аққалаттылардың көмегіне жүгінген абзал. Не де болса ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын іздеген жөн емес пе. Дегенмен өңірімізде эпидемиялық маусымда жіті респираторлық вирустық инфекцияның 12 мың, ал тұмаудың 32 жағдай тіркеліпті. Жылда қаңтардың аяғымен ақпан айларында тарала бастайтын тұмаумен басқа да жіті респираторлық вирустық инфекциялар биыл өңірде ерте басталыпты. Бұл туралы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мамандары мәлімдеді. 2020 жыл басталғалы бері алғашқы бірінші аптасы да өтіп кетті. Осы алғашқы бірінші аптада жіті респираторлық вирусты инфекциялардың 1002 жағдайы тіркеліп отыр. Сырқаттанушылық көрсеткіші 100 мың адамға шаққанда бұл шекті деңгейден 24%-ға төмен болып отыр. Эпидемиялық маусым басталғалы, яғни өткен жылдың қазан айынан бастап, өңірде жіті респираторлық вирустық инфекциямен 12 мыңға жуық адам ауырған. Оның 8 мыңнан астамы 14 жасқа дейінгі балалар, тағы 43 жүкті әйелдер. Дәл осы аралықта тұмаудың 31, ал жаңа жылдың басынан бір жағдай тіркеліпті. Олардың 53%-ын 14 жасқа дейінгі балалар, ал 21,8%-ын жүкті әйелдер құрап отыр. Осы 32 жағдай тіркеліп отыр ғой, солардың 28 жағдайы негізгі үлесін Б типті вируске жатқызамыз. Және 4 жағдайы А-типті вирус. Мамандар айтқандай, тұмаумен жіті респираторлық вирустық инфекцияға шалдыққандардың тең жартысы балалар. Осы орайда бірінші қалалық емханада дәрігердің қаралуына келген ұл қыздардың қарасы қалың. Әсем Такированың ұлы Мұстафа ғалым 1,5 жаста. Балақай қазір күнделікті ем алып жүр. Ақхалаттылар оған обструктивті бронхит деген диагноз қойған. Мен балам 1,5-да, біз осы бірінші поликлиникаға келіп, балалар поликлиникасы ем алып жатырмыз. Укол аламыз, сосын врачқа келіп көрінеміз, жағдай жаман емес қазір. 3 күн температура теттік. Баламда температурадан бөлек адышка болды. Белгілері өзара ұқсас болып келгенімен, кейін мүлдем бөлек диагноз анықталуы мүмкін дейді мамандар. Сол себепті әлсіздік жайлап ыстық көтерілсе кетеді ау деп жүрмей, немесе өздігінен емдемей дәрігерге жолығу керек. Слабость, потливость. Тұмау болса, адамның дене температурасы 38-ден 40-қа дейін жетеді, әрі әлсіздік пен құрғақ жөтел пайда болады. Ал жіті респираторлық вирустық инфекцияда көзден жас ағып, түшкіреді, мұрыннан су ағады. Температура 39 градусқа дейін жетеді. Жалпы бүгінде қала бойынша әр учаскілік педиатр күніне 40-қа жуық баланы қабылдайды екен. Бұл әдеттегі нормадан 2 есеге көп. Тағы айта кеткен жөн, манағы айтылған вирустық ауруларға шалдыққан жандардың басым бөлігі екпе алмағандар. Ақтоқын Сұлтанханқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.